Мехрем сервис автоматика Тана Прак, Скаэнда Констракшн, Стройком сервис, жауапки шлегащик телю серктистера, полтора қалалық білім бөлімінің тапсырысымен, бір қатар мектеп, Балабақшада күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізген. Енді атқарылған жұмыстар бойынша білім бөлімі осы құрылыс компанияларымен есеп айырсудан жалтарып отыр. Тапсырыс беруші күрделі жөндеу жұмыстарының мамыр мен тамыз аралығында жүргізілгенін алға тартып, бір жылдық келісімшартта қысқы шығын ретінде көрсетілген қаражатты қайтарып алмақ. Қалалық білім бөлімі әр келісім шартта көрсетілген соманың 2% көлемінде, яғни жалпы 2 миллион теңге өндіруді көздейді. Ал мердігерлер күрделі жөндеуді қысқа жеткізбей аяқтасақ та, келісім шарт бір жыл мерзімге жасалғандықтан бір тиында қайтаруға міндетті емеспіз деп отыр. Біз заң бойынша істеп отырмыз. Мынау біздің құрылыс бойынша комитет бар ғой. Құрылыс комитетінің заңында осындай мынау норма бар, нормалар бар. Қосымша шығындар нормасы деген бар. Со қосымша шығындар нормасында кәдімгідей дұрыстап жазылып тұр. Бұл қысқы қосымша нормалар жұмыстары ол орташа жыл бойынша істелінген. Ол қай уақытта қыста ма жазда ма істелсе де оған қарамайды. Ол төленет деген сөз кәдімгі осы қышайынды бар. Қосымша шығындар несінде нормасында бар. Облыстық кәсіпкерлер палатасындағы сарапшыларды тапсырыс берушінің талапты негізсіз Қазақстан Республикасының мемлекеттік сатып алу туралы заңына қайшы екендігін мәлімдеді. Палата осы мәселе бойынша облыстық сотқа жүгініп үлгерген. Қазір сот процестері жүріп жатыр. Осы қысқы мерзімге қатысты жауап айтылды. Онда көрсетілген 2% коэффициент ол круглогодичный қолданады, яғни жыл бойы қолданылады деген көрсетілген. Ол сметалық құжаттамада егерде көрсетілсе, егерде тапсырыс беруші шарт бойынша жасалған барысында егерде қысқы мерзімді көрсетілмей, яғни орындалатын қысқы мерзімге сәйкес келмейді деп білсе, қосымша шарт жасалу тиіс, немесе сметалық құжаттама өзгеріс енгізілу керек, өзгерілу тиіс заң бойынша. Ондай өзгерістер енгізілмеген дігіттен тапсырыс берушінің тарапынан заңсыз деп есептейміз. Сотқа жүгінгендіктен сот көп жағдайда осы қазір қаралып жатыр істер, әлі шешім заңдық күшіне енген жоқ. Келіскен қаражат дұрыс төленбегендіктен компаниялар өз кезегінде жұмысшыларының жалақысын өтей алмай, салық және басқа да міндеттемелерін орындай алмай шығынға ұшырап жатады. Мемлекеттік тапсырыс бойынша атқарған жұмыстарының ақысын ала алмай жүрген облыста 20-ға жуық мердігер компания бар. Таңшолпан Зайнуллина, Сергей Калашников, Тәулік.